Қабаттың мұнай бергіштігін көтерудің физикалық, механикалық әдістері де қабаттың мұнай бергіштігін көбейтудің үшіншілік әдістеріне жатады. Перфорацияны айдау ұңғыларында басқа горизонттарға ауысу кезінде суланған қабаттарды ашу, оларды шектеу жұмыстарын жүргізу үшін қолданады. Перфорация әдістерінің оқты, торпедалы, кумулятивті құлсуағынды түрлері бар. Алғашқы үш әдіс өндірісте жабдықтар, құралдар және аппараттар көмегімен геофизикалық саламен жасалады. Ал құм суағынды не құмсу арынды деп те атаймыз. Перфорация мұнай өндірістік қызметпен техникалық құралдармен орындалады. Оқты перфорация кезінде электрлік кабельмен ұңғыға диаметрі 12,5 мм оқталған саны 8-10 аралығындағы камера оқпаннан тұратын атушы аппарат түсіріледі. Торпедалық перфорация кабельде түсірілетін аппараттармен жүзеге асырылады және оқтық перфорациясының өзгешілігі ату үшін жару снарядын пайдаланады. Ол қабаттың түп аймағында жарылыс жасайтын, баяу әрекет ететін жарылғышпен жабдықталған. Кумулятивтік перфорация оқтары немесе снарядтары жоқ атқыш перфорациялармен жүзеге асырылады. Бөгеттерді атқылау бағытталған газды өнімдер жарылысы есебінен қол жеткізіледі. Су құм арынды перфорациялау өнімді қабаттың ұңғыма оқпанымен игеру бағынасының қабырғаларында цемент тастарын және тау жыныстың арасында құмды су ағыны арынымен тесіктерді жасау процесі. Мысалы, торпедалауға дейінгі және кейінгі қабаттағы құбылысты қарастырсақ, қабаттың түп жанындағы жарылыс кеңеюге әкеледі. Ол үшін өнімді қабатқа қарсы ұңғымада артылатын заттың гексоген, нитроглицерин, динамиттер, тротил тиісті заряды немесе арнайы снаряд торпеда қойылады және оны жарылыспен қопарады. Торпеданы жару кезінде қуатты соқпа толқын пайда болады. Ол ұңғыма оқпанының өлшемін үлкейтеді және одан біршама қашықтықта өнімді қабатты бұзады. Үрдіс мұнайы мен газдың өндірілуін қарқындату, қатты тығыз құм тығынын жою, көптелген бұрғылау құбырларын босату және тағы басқалар үшін қолданылады. Су құм арынды перфорация үшін арнайы құрылғының перфораторының суғындырмасынан жоғары қысыммен аққан құмды сұйық арынды ағысының қуатын пайдаланады. Фракциясы 0,5-0,8 мм таңдалған кварцты құм концентрациясы 50-100 грамм литрге етіп жұмық сұйықтықтың 3-4 литр секунд жылдамдыққа шығасы ұңғымаға айдайды. Осы жағдайларда бағынаны және жынысты перфорациялау жылдамдығы орта есеппен 0,16-0,9 мм секундіне дейін құрайды. Ұңғыларды гидроқұмағынды перфорациялау тәсілі сұйық пен құм ағынының кинетикалық энергиясын және түрлендіргіш қасиетін қолдануға негізделген. Бұл ағын перфоратор саптамасынан үлкен жылдамдықпен шығып, ұңғы қабырғасына бағытталған. Құмды сұйықтық саптамадан секундына 100 метр жоғары жылдамдықпен пайдалану бағынан цементті сақинаны тесіп, тау жынысына 1 метр тереңдікке дейін енеді. Гидроқұм ағынды перфорацияда қабатты гидравликалық жаруда қолданылатын қондырғылар, сорапты агрегаттар, құм араластырғыш машиналар және басқаларда қолданылады, ал жерасты қондырғы гидроперфоратордан тұрады. Перфорацияда қолданылатын жабдықтарды перфораторлар деп атайды. Су құм ағынды перфорация үшін арнайы құм ағынды AP6M аппараты қолданылады. Ол ұңғыға сорапты компрессорлық құбырда түсіріледі. Перфоратордың бір корпусының капталдық беттерінде 6 сыңылау бар. Оларға 6 саптамалар бұрылған. Бұл саптамалардың диаметрлері 3, 4,5 және 6 мм құрайды. Сұйық құмды қоспаның әсеріне шыдайтын арнайы қорытпадан жасалады. Ұңғыға перфоратор түсірілгеннен кейін жабдықтар қосылыстары жұмыстық қысымның 1,5 есесіне сыналады. Сынамаға дейін сорапты компрессорлық құбырға үлкен диаметрлі жоғары шар 3 тасталады. Ол суғу клапанының орнына 4-ке түседі. Жүйені сынау аяқталғаннан кейін құбыр аралыққа сұйықтық айдап, тура жуумен шар сағаға шығарылады. Орнына сорапты компрессорлық құбырға кіші диаметрлі төменгі шар 7 тасталады. Ол төменгі клапан орнына 8 барады да, төменгі шекті 10 және сорапты құбырды бөгеттейді. Осылайша перфоратор жұмысқа дайын.
Су құмарынды перфорация 1865 жылдан бері жетілдіріп келеді. Перфоратордың бір саптамасынан өткен арынды ағынның жасаған құбылысын көреміз. Өнімді қабаттың бір интервалын перфорациялау уақыты 15-20 минут. Төменгі интервал перфорацияланғаннан кейін перфоратор келесі жоғарыға орналастырылады. Жаңа интервалда перфораторды орнату, сол режимде процесті жүргізу қайталанады. Қуыс каналдардың тереңдігі мен су құм қоспасының шығынының қысым түсімімен тәуелділігі саптамалардың диаметріне байланысты беріліп отыр. Су құм қоспасының әрбір 100 метр ұзындыққа қозғалысы кезеңдігі құбыр аралық кеңістіктегі және сорапты компрессорлық құбырдағы қысым жойылу тәуелділігін диаметрлер бойынша көреміз. Кумулятивті перфорациялау заряды корпусты және корпуссыз немесе ленталы болып бөлінеді. Корпусты заряд оғының қайталап қуаттылуына байланысты бірнеше рет қолданылады, ал корпуссыз бір реттік әсер етеді. Жарылыс кезіндегі оның тау жынысына әсер етуі 5-ші сатысымен тау жынысына енуін сипаттайды, яғни 3-5 сатыларда тау жынысында бұзылыс орын алады. Арнайы жұмыстық сұйықтықты ұңғыға тасымалдайды, немесе азғантай көлемді 10-15 метр куб емкістке дайындайды. Жер бетілік жабдықтарды орналастыруда саптамалардың ірі бөлшектермен бітеліп қалуының алдын алатын жоғары қысымды фильтр шлам жинағыш орнатылады. Негізгі құмды сұйықтық 3 әдіспен дайындалады. Бірінші, құм мен сұйықтықты қайта қолдану. Сақиналы схема. Екінші, кері құмды тастау және сұйықтықты қайта қолдану. Үшінші, сұйықтықты және құмды тастау. Көп жағдайда экономикалық тиімді бірінші нұсқа сақиналы схема қолданылады. Бұл өндіріс территориясын топырақ жабынын ластамайды. Мысалы, өзен кен орнының тәжірибесі бойынша сақиналы схемада 20 метр куб су және 4,1 тонна құм жұмсалған. Ал сұйықтықты және құмды тастау әдісінде 275 метр куб су мен 14 тонн құм қажет етілген. Су құм арынды перфорацияның негізгі жұмыстық агенті құмды сұйық 2ПА, 3ПА құм араластырылғыш агрегаттарда дайындалады. Оның көлемі 10 метр куб пішіні қоныстық түпті, төмен бөлігіне орнатылған шнектің айналуы сатылы ауысады, ал жылдамдығы минутына 13,5-нан 267 айналымға дейін. Осыған сәйкес құм беру минутына 3-тен 4 және 676 килограммға дейін. Сонымен қатар агрегат құмды сұйықтықты қоспаны айдауға 4 НП төмен қысымды сораппен жабдықталған. Барлық жабдықты бункер ауыр автокөлік шассиіне орнатылады. Назарларыңызға рахмет. Осымен пән бойынша дәрістік курсы аяқталды.